қыр қызғалдақтары жайқалған Ақсу жабағылы мен Шұбай қызыл аталатын теңдесі жоқ төбедегі көпті қызықтырған бұл шара фестивальге арнайы жазылған әнмен басталды. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласындағы туған жер бағдарламасын негізге алған табиғаттағы игі шара жастарды табиғатты аялап қорғауға жаңа қазақстандық патриотизм рухында тәрбиелеуге арналып отыр. Текті төрім түлкібасым театрландырылған хореографиялық қойылымнан соң Шырайлым Шұбай қызылым жас қаламгерлер байқауының жеңімпаздары марапатталды. Екінші орын иегерлері аталады. Нұртас Тұрғанбек, Алматы облысы. Шұбай қызыл шоқысы елімізде қызыл кітапқа енгізілген грек қызғалдағы ең көп өсетін аумақ. Қызғалдақтың бұл түрі Қазығұр, Төлеби, Бәйдібек өңірлеріндегі тауларда кездеседі. Қызғалдақ гүлі қазақ халқының түсінігінде көктемнің жаңа өмірдің көрікті тіршіліктің жаршысы болып қалыптасқан. Осындай әсем табиғатты аялап, туған жерді қадірлеу баршамызға аманат десті жиналғандар. Керемет, біз осы фестивалды есті бастанадан келдік. Семьямызбен өте керемет, енді бір толқып жүрміз. Бір 30 жыл бұрыне осындай қызғалдақты көріп, жолып, сондай бір керемет болған еді. Міне енді 30 жылдан кейін осы қызғалдақты көріп отырмыз. Өте керемет. Өте қуандық біз осындай табиғат, осындай шырайлық табиғат. Енді Түркияға баргенімізді хәммелерге түсіндіреміз. Ата ватанымызда осындай фестиваль болып атыр деп, оларға айтып береміз. Биылдан бастап әр аймақта қоғамдық санан жан-жақты және түбегейлі жаңғыртуға бағытталған рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ауқымды шаралар өткізу және оларды дәстүрге айналдыру көзделіп отыр. Бұл ретте арнайы жоспар түзілген. Шұбай қызылда Түркібас тауының етегінде жыл сайын осы фестиваль өтіп тұрады. Фестивальдің мақсаты жаңа айтып өттім, қызғалдақты қорғау, табиғатты қорғау. Енді биыл бірінші рет осыны үлкен деңгейде аталып өтті. Енді жылда өзінің форматын, формасын өзгертіп, осы өңірде, осы Шұбай қызылда жылда осы қызғалдақтар фестивалін атап өтетін боламыз. Сондай-ақ жастарға оның тарихи жайлы мағлұматтар беріліп, жас ақындардың өлеңдері оқылды. Табиғат тақырыбын қамтыған еңбектер көрмесі мен жас суретшілердің байқауы өткізілді. Жалпы іс-шараға 5000-дай адам жиналды. Осы күні олар көрмеген бөлек мемлекеттік табиғи парктер шеруін тамашалады. Өткен сенбіден табиғат аясындамыз. Қызғалдақтың сұлулығын жеткізу өте қиын дүние. Жатып тұрып салдым. Енді бағасын халық берер. Жылына бір рет небәрі 10-15 күн ғана гүлдейтін әсем қызғалдақ тіршілік жаңарған шақта 20 гектар алқапты қызыл кілемге орайды. Тарихта бұл жер Красная Горка кейіннен Қызыл Төбешік аталып кеткен. Ал қарымды қаламгер Мархабат Байғұттың бастамасымен бұл төбеге Шұбай Қызыл Шоқысы атауы қайта берілді. Бүгін осы төбеге сол атауын айғақтайтын қызғалдақ белгісі орнатылды. Айта кетейік, соңғы жылдары оңтүстіктің тамаша табиғатына қызығатын, еліне тамсанып кететін шетелдіктердің қатары арта түскен. Мәселен, былтыр өңірімізге 270 мыңнан аса турист келген. Олардың тұмса табиғаттан бөлек, тарихи, сәулеттік және археологиялық ескерткіштерге деген қызығушылығы да басым. Жаңғырудың нышаны ретінде қызғалдақты сақтап қаламыз десек, Шұбай қызыл шоқысын қорғау аймағына айналдырып, осындағы жер алқабын егістікке берілмеуін, тапталып кетпеуін билік іс жүзінде қолға алуы керек. Шынар Оразова, Ерлан Бексаидов, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.